стационарлық көмекке қандай медициналық қызмет түрлері кіреді? Оған қандай адамдар жүгінеді? Міндетті медициналық сақтандыруды енгізу ауруханалардың ахуалына қалай әсер етеді? Стационарлық көмек ауруханаларда тәулік бойы медициналық бақылау жүргізетін білікті, маманданған және жоғары мамандандырылған медициналық көмектің түрі. Стационарлық көмек беретін денсаулық сақтау ұйымдары тиісті күтім беруді қамтамасыз етеді. Қазіргі уақыт сұранысына байланысты біздің жедел емханасында да сараптау тәсілдері жаңадан қолданып, іске асып жатырмыз. Оның мақсаты қандай? Оның мақсаты келген науқастарға тез көмек көрсету, уақытында көмек көрсету, толыққанды көмек көрсету. Стационарлық көмек негізінде емделуші күндізгі және түнгі бөлім бойынша ем қабылдай. Күндізгі стационар бұл емделуші қысқа мерзімде ем алатын. Жұмысты ұйымдастырудың қазіргі заманауи түрі дейді мамандар. Емделушілер тәуліктік медициналық бақылауында болмай-ақ өз еркімен ем қабылдай. Күндізгі стационарда емделушілер тек емдеу үшін қажетті уақыттың бір бөлігін ғана өткізеді. Елімізде жүзеге асырылып жатқан медициналық реформалардың нәтижесі стационарлық көмектің аталған екі түріне де өзгеріс әкеледі деп жоспарлануда. Бұл жүйенің аясында, болашақта енгізілетін жүйенің арасында жеке медициналық мекемелер мен мемлекеттік медициналық ұйымдардың ортасында бір бәсекелестік орта қалыптасады деп күтіліп отыр. Стационарға келіп емделетін аурулардың саны көп болатын болса, әрбір аурудың артынан келген қаржының есебінен олардың мүмкіндіктері, қаржылай мүмкіндіктері, даму мүмкіндіктері, өздерінің қарамағындағы кәсіби шеберлігі жоғары мамандарды ұстап тұру, оларға қызмет жасату мүмкіндіктері жоғары болады. Стационарлы көмектің екі түріне де жүгінетіндер бар. Бірақ күндізгіден гөрі тәуліктік емді қажет ететін науқастардың саны әлдеқайда көп. Олар тәулік бойы түрлі терапевтік іс-шараларды дәрігерлердің бақылауымен іске асырып, қажетті медициналық процедураларды қабылдай алады. Әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі шеңберінде барлық азаматтар үшін біркелкі қызметтер ұсынылады. Сақтандырылған әр азаматтың бұл пакетті пайдалануға құқығы бар. Міндетті әлеуметті медициналық сақтандыру аясында мынандай қызметтер көрсетіледі. Амбулаториялық емханалық көмек, дәрігерлік қабылдау және кеңес беру, профилактика, диагностика, емдеу. Стационарлық көмек қатарында емдеу және оңалту, паллиативті көмек және медбике күтімі, сондай-ақ қосымша кейбір дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етіледі. Қазіргі заманғы талаптарға сай медицина ұйымдары триаж жүйесін қолдануда. Ол науқастарға қызмет көрсету уақытын тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Сәйкесінше кезекті азайтады. Осы триаж системасы қазір қолданып жатырмыз. Ол бірінші ауруды қараудың уақытын азайтады. Қабылдау бөлімінде бөлуін уақытын азайтады. Және науқастардың сапырылысып қабылдау бөлім ішінде жүруін азайтады. Барлығы арналған палатада жатып, сонда тексеріліп, содан кейін барып белгілі өздерінің бөлімшелерінде көтеріледі. Жедел жәрдем арқылы амбулаторлық немесе стационарлық көмекке жүгінетін науқастарды ауруының түріне қарай бөледі. Дерттің күрделілігі үш түс бойынша бағаланады. Қызыл түс – бірден реанимация бөліміне түсетін науқастар. Олар аурухананың жауапты дәрігері және күндізгі уақытта қабылдау бөлімі меңгерушілерінің тікелей қарауында болады. Сары түске ауыр жағдайда түскен науқастар жатады. Тиісті тексерістен өткеннен кейін қажетті бөлімшелерге жеткізіліп, стационарлық көмек көрсетіледі. Ауруының күрделілігіне қарай мамандардың шешімі бойынша операцияда жасалынады. Жасыл түс науқастың өз бетімен қозғала алатындығын білдіреді. Науқастар тексерілгеннен кейін дәрігерлердің кеңесін алып, ауруханадан амбулаторлы ем қабылдайды. Медицинская сортировка, она очень эффективная.
Медициналық іріктеу бұл бүгінгі күні өте тиімді. Қабылдау бөлімінде отыратын кезек күту мәселесін жолға қояды. Сондай-ақ, қабылдау бөлімінде отыратын емделушілердің уақытын дұрыс жұмсауына мүмкіндік туғызады. Күнделікті таңертең біз барлық қызметкерлермен талдау жүргіземіз. Таңертеңгілік жиналыста есеп береміз. Орынбасарлар, мамандардың барлығы пациенттің қайда, қалай ем қабылдап жатқанын, кімге шұғыл ем жүргізілгенін біліп отырады. Медицина саласында тың өзгерістер көп. Соның бірі, келесі жылдан бастап стационарлы ем қабылдап жатқан науқастың туыстары арнайы қабылдау бөлмесінде отырып, көрсетіліп жатқан барлық емдік шараларын қадағалай алады. Бұл да медициналық қызметтің сапасын жақсартуға мүмкіндік берері сөзсіз. Ол үшін бұда телеэкрандарда науқастардың қай жерде қандай тексерілу етапында жүріп жатыр, соның барлық информациясын туысқандары мына монитордан алынып отырады. Болашақта олар жеке отырып, өздерінің туысқандарының жағдайын толыққанды хабарлама алып отыруына мүмкіндік жасалынады. Әрбір медициналық мекеме тек мемлекеттік қаржылай көмекке ғана емес, сондай-ақ медициналық жәрдемақылар қорынан келетін жарналардың бір бөлігіне де сенеді. Бұл қаражат қандай мақсаттарға жұмсалады? Как руководитель медицинской организации, я жду от этого СМС. Медициналық мекеменің басшысы ретінде емхананың материалдық-техникалық жағдайын жасау үшін біздің операция, диагностика, зертхана бөлімшелерін материалдық-техникалық тұрғыда жабдықтау үшін қаржыландыру мүмкіндігін күтеміз. Жұмысшыларымның еңбек ақысы көтерілуіне жағдай туғызса екен. Денсаулық сақтаудың маңызды мәселелерінің бірі білікті кадрлар екені белгілі. Заманауи технологиямен, құрал жабдықтармен бірге олардың тілін түсініп, пайдаға жарататын мамандарды да дайындау бүгінгі күннің талабы болып отыр. Чтобы медицина полноценно работала, недостаточно иметь просто рентген аппарат. Медицина толықтай өз қызметін жасау үшін рентген аппараты мен фониндоскоптың ғана болуы жеткіліксіз. Бүгінгі күні жоғары технологиялық медициналық жабдықтар мен зертханалық, диагностикалық, емдеу, операция жасайтын аппараттар бар. Бұның барлығын қаржыландыру керек. Осы жабдықтарды сатып алу, олармен жұмыс жасау үшін арнайы кадрларды дайындау үлкен шығынды талап етеді. Осындай жоғары технологиялық жабдықтармен жұмыс жасау үшін біліктілігін жетілдірген кадрларды өз тарапымыздан оқытуымыз керек. Оларды тек республика көлемінде ғана емес, дамыған мемлекеттерде біліктілігін жетілдіруі үшін қаржыландыру қажет. Дәрігерлер емделушілерге емдік шарадан бөлек қандай көмектер көрсетеді? Понятно, что в больницу или в поликлинику никто не приходит с радостью. Емханаға немесе ауруханаға адамдар қуанышты жағдайда келмейтіні анық. Ауырып келет, болмаса, қандай да бір денсаулығына шағым айтып, ренжулі күйде келет. Осындай кезде алдымызға келген адамның күмәнін сейілтіп, сабырға шақырып, көмек қолымызды созу арқылы өз кәсіби деңгейімізді көрсете аламыз. Біз өз жұмысымызды ұқыпты, тиянақты атқарып, адамдарды ықыласпен тыңдауымыз керек. Бұл үлкен жетістік. Өзімде осыған көп көңіл аударам. Ұжымда отырғанда әріптестеріммен әңгімелескен сайын осындай жағдайға баса назар аударуларын сұрайым. Бұл өте маңызды. Медицина саласында енгізіліп жатқан өзгерістердің барлығының мақсаты біреу. Халықтың денсаулығын жақсарту, салауатты өмір сүруге шақыру. Бірақ тән саулығын жақсарту тек мемлекетке ғана байланысты емес. Кейде заманауи құрал жабдықтар мен мықты мамандардың өзі адам өмірін құтқара алмай жатады. Оған ең алдымен адамның өзі жауапты. Осы жауапкершілігіміз әрдайым есте болсын.